Ана үйге. Жұмыстан Рахаттың конфетін алып келдің, иә? И соның ішінен не шықты екен, Мына көрсетіңдерші. Коробканың ішінен мынандай. Кән, вафли шықты мынандай. Сосын тағы не шықты екен, көрсетші. Мынандай. Екі шоколад. А, қандай, аты не? Айналайын деген. Мынандай шықты. Бұл не? Мармелад мынандай. Сегіз. О, Зумик деген мармелад шықты. Қандай? Зумик. Зумик деген, а, Рахаттың несі. Сегіз Мармелад. апам демедім ғой. Сосын тағы не шықты? Ананы көрсетсең, шоколадты, ха? Мынандай шығыпты снинат. Қандай? Мен осыны жеген ғой, достар, мен. Жегенсің ба? Мынандай Күшті. мармелад. Оны көрсеттім, аха. Дәмі тәтті, достар. Дәмі тәтті ма? Иә. Тағы не шықты? Сосын мынандай арахис шықты, иә? Иә. И тағы Күшті. мынандай. Кәні, Ей, вау. достар, тағы мынандай бапидің чекинасы. Бүкіл Күшті екен ғой, қараңыздар, достар. Не мынау? Негізі Рахаттың конфеттері тәтті болады. Достар, қараңдар. Қап. О, қап-қара бұл не? Мармелад, иә? Кән, кән, фруктовый. Достар, сөйтіп Фруктовая қандай, не деген? Атака ма? Достар, тағы. Ей, болды, тыныш, тыныш. Міне, мынандай бар екен, тағы мынандай. Ей, достар, қараңдар. Достар, енді біз дегустация істейміз. Мына жақта Аржан әпшем отыр. Бірінші мен. О да беріп дегустация істегісі келеді. Қане, достар, дәмі қандай екен? Бұл не екен? Арахис, иә? Арахисті көрейін. Міне, арахис, достар. Достар, бірінші мынаны. Ей, бірінші менікі насамыз. Достар, қазір мармеладтың дәмін көреміз. А, Мұхаммед, кән, көрсетші. Жұлдыз. Жұлдыз? Зеленый бар екен тағы ішінде. Кән, шашып көрсеңдерші, дәмі қандай екен, кән. Ол жерге шашпа, ол жерге шашпа. Мынаның үстіне. Екі үшеуін қой. Жұлдыз екен ғой, иә, барлығы. О, зеленый и мына қандай цвет? Красный. Красный. Это зеленый ма? Дәмі қандай екен? Ей, достар, қараңдар. Күшті ма? Дәмі күшті ме екен? Біз секен жасамыз. Шоколад ашамыз, иә, кән? Ақерке, Раяна, сен шоколадын қандай ашатын? Кәні, ашайықшы, кәне. Екеуміз ашамыз. Давай, аша ғой. Кеттік. Сникерске ұқсайды екен, иә, сенікі? Кеттік. Ал. О, Мұхаммед ашып алды. Кәні, көрсетші. Кәні. Вау. Достар, Раяна көп су ішіп қойып, ауырып қалды да, сонымен енді қазір мына шоколадты мен жеп көретін боламын. Кәні, Мұхаммедтің шоколады қандай? Екеуі бір-біріне ұқсайды екен, иә? Иә. Қазір көреміз. Достар, Аяна Кока-Коланы шығарды. Достар, Кока-Коланы. Сникерске ұқсайды екен дәмі, Аружан. Мұхаммед, сен жеп көрші. Істеші жағы. Қане? Вроде екеуі бірдей ғой, а? Біреуі ақ, біреуі андай иришка ма, сондай. Иә, иә. Қара, мынандай екен. Біреуі шоколадный екен, іші. Біреуі ақ екен. Бірақ маған мынаның дәмі ұнады. Мынаның дәмі ұнады. Кевин шоколад. Ақтың дәмі күшті екен. Ама бұл Сосын мына мармеладтар да, қараңыздаршы, күшті екен. Фруктовый. Тағы қандай деген? Міне. Что? Мына тауықтың әдемі ғой тауықтарды. Там қараса, достар, достар. Достар, негізі нормально екен бұл шоколадтар. Бізге ұнады. Достар, Ал ендеше, достар, келесіде қандай видео күтесіздер? Біздің каналға тіркеліп кетіңіздер, иә, Мұхаммед? Ал ендеше не дейміз? Сау болыңыздар. Кәдімгі жасында. Иә, сау болыңыздар.